Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы Атырау облысына іс сапармен келді. Сапар барысында Атырау қаласында ислам экстремизмге қарсы халықаралық ғылыми танымдық конференциясына қатысып баяндама жасады. Халықаралық іс-шараға Қазақстан Республикасы мәдениет және ақпарат министрлігі дін істері комитеті төрағасының орынбасары Бауыржан Бәкіров, Атырау облысы әкімінің аппарат басшысы Нұрлыбек Жеңісбекұлы, қоғам қайраткерлері, отандық және шетелдік ғалымдар мен дін қызметкерлері, ақсақалдар мен ақжаулықты әжелер қатысты. Конференция жұмыс қасиетті Құран кәрім аяттарын оқуымен басталып, бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы ел амандығы мен тыныштығы үшін арнайы дұға жасады. Алдымен шараға қатысушылар назарына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының атқарған жұмысын баяндайтын бейнеролик көрсетіліп, ҚМДБ төрағасы алғыс сөз сөйлеп, шараның маңыздылығына тоқталды. Бүгін еліміздің мұнайының астанасы болған ардақты Атырау жерінде халықаралық ғылыми танымдық конференция ұйымдастырып жатырмыз. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бүгінгі халықаралық конференцияда Өзбекстан көрші елінен, Қырғыз елінен және Түркиядан және Дағыстан елдерінен мамандар, дін мамандары қатысып, дін ғалымдары баяндама жасап жатыр. Мақсатымыз жалпы халықаралық деңгейде тәжірибе алмасу. Әрине, аталған елдердің барлығында әртүрлі діни экстремизмнің белең алғаны кезінде белгілі. Олар қазіргі кезде қандай шараларды ұйымдастырып жатыр, сонымен бірге Алла қаласа біздің еліміздегі жасалып жатқан шаралар тәжірибе алмасу арқылы біз еліміздегі әртүрлі мына теріс ағымдардың алдын аламыз және теріс ағымға шалдыққандарды оңалту жұмыстарын ары қарай жандандыратын боламыз. Айта кетейік, конференцияда еліміздің және алыс жақын шетелден келген дін ғалымдары, діни оңалту саласының мамандары баяндама жасады. Атап айтқанда, Өзбекстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасының бірінші орынбасары Хамиджан Иштанбеков, Түркия дін істері басқармасының маманы Илдрим Каплан, Хусамуддин ас-Сығанақ атындағы Ислам институтының оқытушы пиджи доктор профессор Ясир Ахмет Мурси Мухаммед Сетохи, Қырғыз Республикасынан келген дін құқық және саясат талдамалық орталығының директоры Қадыр Маликов, Дағыстан Республикасы мүфтиятының Орталық Азияда өкілетті өкілі Каспий қаласы имамдар кеңесінің төрағасы Мұрат Исмаилов, сондай-ақ Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы сарапшылар кеңесінің мүшесі, философия ғылымдарының кандидаты доцент Жалғас Сандыбаев дәстүрлі ислам құндылықтарының маңыздылығына тоқталды. Сонымен қатар маңызды мәліметтер бөлісіп, конференция қатысушыларының сұрақтарына жауап берді. Проведение этой конференции, оно отвечает интересам не только Казахстана. Бүгін Атырау жерінде жоғары деңгейде конференция өтіп жатыр. Басты тақырып әлемде өзекті болып отырған экстремизм мен терроризм мәселесіне арналып отыр. Әр елден келген делегаттар өз елдеріндегі мәселелермен салыстырмалы түрде баяндама жасауда. Бізде көрші Қырғыз елінен келдік. Саладағы өзекті мәселелер туралы пікір алмастық. Осы салада қызмет жасап жүрген мамандар үшін тәжірибе алмасу шарасы деп айтуға болады. Шара соңында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бастамасымен жарық көрген Бабалар ізімен Қазақ қаласында мұсылмандық мектеп кітабының танытымы өтіп, қатысушыларға құнды еңбек таратылды. Ел мұсылмандарының төрағасы Атырауда Тана ұлы Жұмағұл ата атындағы Құран жаттау және діни сауат ашу орталығының ашылу салтанатына қатысты. Ашылу рәсіміне Құран кәрім аяттарын оқумен басталып, бас мүфти ел амандығы үшін дұға жасады. Игі шараға Атырау өңірінің құрметті азаматы, танымал меценат Төкен Танаев, Абыз ақсақалдар Ілияс Жаханов, Бекет Тұрғараев сынды ақсақалдар дін қызметкерлері мен қала тұрғындары қатысты. Бабаларымыз азаны бар ауыл азбайды, ауылдарыңыздағы игі бастамаға құт береке тілеймін. Қай жерде Құран оқылса, сол жерде береке болады. Ал бұл жерде діни сауат ашып, Құран жаттауға мүмкіндік бар. Сондықтан Құранның қызметінде болуға, ислам дінінің өркендеуіне бізді қолдана көр деп Алладан тілейміз, деді бас мүфти. Сондай-ақ бас мүфти ұлт руханият үшін дін мен дәстүр жолында сүбелі еңбек үшін Төкен Танаұлын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 30 жыл мерекелік медалімен марапаттады. Айта кетейік, Құран жаттау және діни сауат ашу орталығы 100 шәкіртке арналған, онда дәріс залы, дін мен дәстүр бөлмесі, отбасылық кеңес беру бөлмесі және асхана бар. Сондай-ақ діни басқарма төрағасы Атырау қаласында салынып жатқан заманауи ұлттық діни ағарту орталығының құрылыс барысымен танысты. 70 шәкіртке арналған 4 қабаттан тұратын ғимараттың жалпы аумағы 3200 шаршы метр. Оқу орталығында Құран жаттау мен діни сауат ашудан бөлек дүниелік ілімдер де, соның ішінде ел тарихы, алаш зиялыларының өмір жолы оқытылмақ. Ғимаратта ұстаздарға арналған қызметтік пәтер, дәріс және мәжіліс залы, 100 адамдық асхана мен заманауи фитнес залы бар.
Бас мүфти еліміздің 20 миллионыншы тұрғыны дүниеге келген шаңыраққа арнайы барды. ҚМДБ төрағасы сәбидің ата-анасы Берік Жұмағазиев пен Айдана Оразымбетоваға сый-сияпат көрсетіп, балапандарыңыздың бауы берік болсын, көз қуаныштарыңыз болып өсе берсін деп, атына затсай азамат болғай деп батасын берді. 2023 жылдың 14-ші қараша күні таңғы сағат 8:10 дүниеге есігін ашқан Берік Жұмағазиев пен Айдана Оразымбетованың отбасына өмір келген сәбидің есімі Мұхаммед. Сапардың екінші күні діни басқарма төрағасы Наурызбай қажы Тағанұлы Жылой ауданындағы бекет ата салдырған Ақмешіт қорымына арнай зиярат жасады. Мемлекет қорғауында тарихи ескерткіш қорымда құран аяттары оқылып, бас мүфти дұға жасады. Айта кетейік, батыс өңірінің рухани ұстасы бекет ата 18-ші ғасырда жерасты мешітін салдырған. Қазір қорымда бекет атаның әкесі Мырзағұл, анасы және атасы ұрпақтар жерленген. Тарихи ескерткіш 1998 жылы қайта жаңғыртылып салынды. Қасиетті жұма күні Атырау облысы Жылой ауданының Тұрғызба ауылында Құран жаттау және діни сауат ашу орталығы ашылды. Ашылу рәсіміне ел мұсылмандарының төрағасы арнайы қатысты. Салтанат шараға Құран аяттарымен оқумен басталып, бас мүфти орталықтың жұмысына береке тіледі, ауыл халқына амандық айтты. Діни басқарма төрағасы Жылой аудандық орталық мешітіне жамағатқа жұма уағызын айтты. Бас мүфти насихатында бауырмалдық, ихсан және сауда саттық, әділдік пен әдеп жөнінде кеңірек тоқталды. Сондай-ақ Атырау мұнайшыларымен арнайы кездесті. Мұнайшыларға айтқан насихатында адал еңбек етудің маңыздылығы. Жиын соңында мұнайшылар бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлына алғысын білдіріп, ризашылықтарында жеткізді. Өңірге сапары барысында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы өңір басшысы Серік Шапкеновпен арнайы кездесті. Кездесуде өңірдегі діни ахуал сөз болды. Сонымен қатар имамдардың діни білімін арттырудың маңыздылығы талқыланды. Ел мұсылмандарының төрағасы өңірде ашылған Құран жаттау және діни сауат ашу орталығының қызмет туралы айрықша атап өтті. Сондай-ақ басқосуда өңірдегі жастарда деструктивті діни ағымдардың идеологиясын сақтандыру жайы қозғалды. Кездесу соңында тараптар руханият саласында ортақ мақсаттар жүзеге асыруға келісті. Діни басқарма төрағасы облыс әкіміне жуырда ғана шыққан бабалар ізімен Қазақ даласында мұсылмандық мектеп кітабын сыйға тартты. Ел мұсылмандарының қара шаңырағына айналған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлының Атырау облысына жасаған сапары игі істер мен берекелі кездесулерге толы болды. Алла Тағала елімізге амандық беріп, ынтымақ бірлігінен ажыратпағай. Әмин.